Анда болса адамда қиын іш жоқ ғаламда дейді. Алма піс, аузыма түс деп жататын заман емес, қолынан іс келсе, сүйікті ісіңмен айналысып, кәсібіңнен нәсіп табуға болатын заман. Үкімет те, мемлекет те, жан-жақты қолдау қарастырып жатқанда сол мүмкіндіктерді сіздер де пайдаланып қалыңыздар деген ниетпен сенбілік серуен бағдарламасының бүгінгі санын білікті маман Шынар Атымтай ханыммен сұхбатпен бастамақпыз. Бүгін біз қандай тақырып өрбітеміз? Мемлекет тарапынан бөлінетін 5 миллиондық грант, 400 МРП қайтарымсыз қолдаулар туралы сыр шертеміз. Одан бөлек жеңілдетілген несиелер бар. Кеңірек Шынар ханым айтар. Қайырлы күн, Шынар ханым, қалыңыз қалай? Қайырлы күн, рахмет, жақсы. Осында үлкен бір мемлекет тарапынан ауқымды шара атқарылып жатыр екен. Сізде көпшілік естімей қалмасын деген ниетте шырылдап жүрсіз. Қызмет бабыңыздың да сан тараудан өткенін білеміз. Жеке тәжірибеңіздің өзі қаншама? Мынау карантин кезінен бастап айтсақ, көрермен қалың таныса отырсын, сол туралы білсек. Сәлеметсіздер ме, қош көрдік. Осы студияға Марал ханым шақырғаныңызға көп-көп рахмет. Я, біздің қазір мемлекетіміз халқымызға өте көп көмек беріп атыр, қолдау көрсетіп атыр. Себебі осы мына қанша жылдан бері еліміз, жеріміз кризисті басынан кешіріп жатыр. Сол себепті де көп кәсіпкерлеріміз зардап шекті, көп кәсіпкерлеріміз өздерінің бизнестерін жоғалтып, жұмыссыз қалған, табыссыз қалған болатын. Сол себепті біз мемлекетіміз үлкен қолдау ретінде қайтарымсыз гранттар, қайтарымсыз жартылай жаңа субсидиялар, жеңіл несиелер беру арқылы біздің қазіргі бастамашыл және өзінің кәсібін жүргізіп келе жатқан кәсіпкерлерімізге үлкен қолдау көрсетіп жатыр. Соның ішінде қазір міне 400 МРП-лық гранттар бар, осал топтағы жандарға беріліп жатқан гранттар, 5 миллиондық гранттар бар. Бұл гранттар жаңадан бастап жатқан кәсіпкерлерде және 3 жылға толмаған орта кәсіпкерлер сол кісілерге де беріп жатқан көмектері. Жастарға қазір 21 жас пен 35 жас арасындағы жеңіл несиелер бар. Жылдық үстемақы пайызы 2,5%. Субсидиялар 7-8% екінші деңгейлік банктер арқылы рәсімделетін жеңіл несиелер десек те болады. Міне осы сияқты көптеген көмек көрсетіп жатыр. Осы көмектерге сүйене отырып қазір көптеген жұмыссыз жандар, көптеген бастамашыл кәсіпкерлер өздерінің жап-жақсы сомасын алып, қайтарымсыз тегін өздерінің кәсіптерін бастап, үлкен табысқа, үлкен айналымдарға шығып жатыр десек те болады. Сол кісілердің қатарынан айта кететін болсақ, мысалы үшін менде қанша шәкірттер болған, я осы күнге дейін 200 миллионға дейін қаншама кәсіпкерлерге инвестиция тартуға көмектестім. 100 шәкірт оқытып шығардым. Соның ішінде 50 миллионер бар. 20 үлкен кәсіп ашып, жай ғана 400 МРП-дан бастап 5 миллион, одан кейін де үлкен-үлкен субсидиялар алып, сол субсидиялар арқылы қазір өздерінің қол астында бір 20 адам, 30 адамдық үлкен командасын құру арқылы жалақы төлеп, үлкен кәсіпкер атанып отыр, Аллаға шүкір. Сол сияқты үлкен-үлкен жетістіктер көрсетіп жатыр осы мемлекетіміздің қайтарымсыз гранттар мен жеңіл несиелерінің арқасында. Керемет. Жеңіл несие, жаңа қайтарымсыз грант деп отырсыз. Оны зерттемеген адам, мысалы, менің өзім журналист болсам да бұл қалай жүзеге асатынын нақты білмес едім, сіздер сияқты мамандармен кеңеспесем. Сол сияқты өзіңіздің басыңыздан өткен оқиғаларға тоқталсаңыз, карантин кезінде бастап көрген екенсіз, иә? Карантин барлығымызды бір қыспаққа алғаны белгілі, тынысымызды тарылтып, тіпті көшеге шыға алмай қалған едік қой, сол кезде сіз кәсіпті қалай бастадыңыз? Есімде осы 2019-2020 жылы март айында карантин жариялап, барлық жерге қаланың сыртына, барлық қалаға кіргізбейтінде ешқайда шығармайтындай барлық жерге блокпосттар қойып тастаған болатын. Мен қаланың сыртында тұрамын, жалпы осы мына Алматыға жақын, бірақ Алматы қаланың ішіне кірмегендіктен мен қалаға шеттеу болып қалды да, менен блокпосттар қойылып, жұмысымнан да айырылып қалдым. Ол кезде мысалы үшін адам жаңағы бір-бірімен 1 метрге дейін, 2 метрге дейін жақындай алмайды. Бір жаңағы помещенияға 4 квадрат метрға мысалы үшін 2 адамнан артық кірге болмайды деген сияқты. Менің жұмысым да осы адамдармен тікелей жұмыс істеуге байланысты болатын осы сферада. Сондықтан менің жұмысым шектеуге ұшырап қалды, мен жұмыстан шығып қалдым деген сияқты. Табыс көзсіз қалдым. Сондықтан
не үш ай бойы қамауда отырып, сол кезде мемлекетіміздің қайтарымсыз 42.500 теңгесін алғаным есімде. Мен сияқты мен сияқты қаншама кісілер бар шығар осы жақта, растайтын сол 42.500 теңгені алып, өзіміздің жа продуктыларымызды, асық түліктерімізді алып, тамақтанып, әйтеуір сонымен үш ай бойы күн көрген болатынбыз. Осы менің маңдайыма қатты тиген жағдай болатын. Осыдан кейін мен ойлана бастадым, бұлай отыра беру мүмкін емес, себебі балалар өсіп келе жатыр, қаншама жаңағы шығындарымыз бар, біздің де көретін күніміз бар деген сияқты. Осы маңдайға қатты тигеннен кейін ары қарай қозғалуға бел будым, ары қарай ізденіс үстінде болдым, іздендім, сұрандым. Сол кезде осы мен бір танысым кездесіп қалып, аяқ асты, Шынар, осындай жұмыссыздарға қазір қайтарымсыз грант беріп жатыр екен. Қайтарымсыз ол кезде грант демейді де ғой, грантты ол кезде ешкім дұрыс білмейтін. Қайтарымсыз ақша беріп жатыр екен мемлекет. Именно бизнес бастауға деп айтты. Жақсы деп Google-дан қарадым, не істеу керек. Әйтеуір Google-дан бір адресті тауып алдым, жұмыспен қамту орталығы екен, сөйтсем осы Достық 51-де. Сол жерге барып, жұмыспен қамту орталығын барып, очередь алып, очередьпен талон, қырғын ел, әйтеуір қайда барып, не істеп, не қоярын білмейтін, іздеген, аузы ашылған, аңқайған елдер. Мен де сол елден қалыспай, талонымды алып, очередьке тұрып, әйтеуір сол очередьтен жұмыссыздыққа тіркелу арқылы направление дейді, талон алып, үйіме келіп, сол талон арқылы белгілі бір ссылкамен тіркеліп, әйтеуір өзім не қылып тырмысып жатып, сол тіркелу арқылы кураторлар бөлінді, одан кейін жаңағы сабақ өттік, ол кезде бәрі жаңағы офлайн түрде болатын, бару керек арасында, ол кезде мемлекетін стипендия бөлетін. Сөйтіп, Аллаға шүкір, ол кезде 400 МРП емес, ол кезде 200 МРП болатын, 555.600 теңге болатын. Сол міне өстіп оқып жүріп, ізденістің үстінде жүріп, Аллаға шүкір, алғашқы грантым 200 МРП-ні ұтқан болатын. Сонда жарты миллионға қандай кәсіп бастадыңыз? Кейбіреулер айтады, оған не келеді деген сияқты. Жарты миллионға жап жақсы кәсіп бастауға болады, егер де қолыңыздан действительно бір іс келетін болса, ең болмаса тігін саласы болса, тамақ жасауы болса, үйде отырған аналарға, әсіресе міне декретте отырған қаншама қыз келіншектер бар. Мен сияқты жұмысынан айырылып қалған, үйден шыға алмай қалған қаншама қыз келіншектер бар. Сол кісілерге арналған 500 мың теңгелік гранттың өзімен де кішігірім мынандай тігін машиналарын алу арқылы, дәл мен сияқты менің алғашқы кәсібім осындай болды. Бір жаңағы примостройка дейміз. Тігін машинасы, ол кәдімгі промышленный үлкен темір машина болатын. Ауқымды жаңағы тігіндерді тігу арқылы жұмыс атқарады. Екінші аверлок алдым. Одан кейін үшіншісі жаңағы утюжок алдым, парогенератор. Осы үш оборудованиемді алу арқылы айына 200 мың теңгедей табысқа шықтым. Сонда сіз ол кезде мен өтірік алдамайын, қолыма ине жіп ұстап та көрмеген адам болатын. Бірақ маған шыны керек жаныма батты, маңдайыма тиді десек те болады. Сол себепті осы мүмкіндікті пайдаланып, YouTube-та қазір көп деген сабақтар бар, тегін сабақтар, не істеуге болады деген сияқты. Тегін сабақты оқу арқылы мен алғашқы осындай жастықтарға арналған жастық тыстарын тіктім, текстильді жаңағы бұйымдар тіктім. Одан бөлек аяғы ауыр қыз келіншектерге арналған подушки для беременных дейді. Таға сияқты өзі әдемі, ыңғайлы. Тіпті енді аяғы ауыр емес, қарапайым өзіміз сияқты жандарға да өте ыңғайлы, жайлы жатасың, ұйықтағанда да ұйқың қанаты өте ыңғайын табуға болады сол жастықпен. Міне осы жастықтарды, текстильді өнімдерді тігу арқылы айына таза табысым 200 мың теңге болды. Сонда сіз қай жерлерде саттыңыз? Инстаграм көмектесті ме, әлде бір сауда орталықтарда нүктеңіз болды ма? Ол кезде қазіргі сияқты доставкалар көп, курьерлер арқылы жеткізіп беру, магазиндерге қою деген сияқты. Сол арқылы міне мен Инстаграм парақшасын ашып алдым да, Инстаграм парақшасы арқылы жүргізіп отырдым. Заказдар өте көп болды, себебі көп адамдар қазір жұмыс уақытында, мысалы үшін, немесе аяғы ауыр қыздар, қыз келіншектер жеткізіп беру арқылы ыңғайлы да. Базар аралап жүрген ешкім уақыт жоқ. Уақыты жоқ, немесе ол кезде енді карантин болғандықтан үйінен де шыға алмай отырған адамдар болды. Ол кезде енді курьерлерге рахмет, курьерлердің де көп көмегі тиді. Доставка арқылы осы упаковкасын әдемілеп жасап, брендін қалыптастырып, сыртына хатын жазып, жаңа благодарственный письмолар болады ғой.
менің өніміме жүгінгеніңізге көп рахмет деген сияқты осындай кішкентай открыткасын салып әдемілеп упаковкасын жасап пакетке салып тұрып көрермен жеткізіп беретін. Кезінде жастықпен басталған жұмыс бүгінде жалғасын тауып қазір көрерменге де жас кәсіпкерлерге септігіңіз тигізіп жүрсіз ғой, керемет. Тағы да бір сұрағым, енді былтырға қарағанда биыл қиындап кетті деп жатыр. Екінің бірі қатыса алмайтын сияқты, әлде жаңағы сырттан қанқосыз естіп аламыз да, әкесі көкесі барлар жеңет, қалғаны тысқары қалады деген сияқты. Соның салдарынан өзімізге бір бөгет қойып аламыз. Жаңа 400 МРП-ның шарты қиындады дейді, 5 миллионның шарты қиындады дейді. Өз аузыңыздан естейікші, қазіргі шарттары қандай? Қазіргі шарты 200 МРП-дан 400 МРП-ға өсті. Ол дегеніміз өте үлкен үлес қосылғаны деген сөз, иә, мемлекетіміздің осы қазір 380 мың, иә. Қасым Жомарт Мырзаның берген өзінің бұйрығы арқылы 200 МРП емес 400 МРП-ға бұйрық берген. Иә, ол дегеніміз 500 мың емес, уже 1 миллионнан асады. Былтыр міне 1 миллион 225 мың теңге болатын. Биыл МРП-ның өскеніне байланысты 1 миллион 380 мың теңгеге ұласты. Ол дегеніміз былтырғы алдыңғы жылдан берген мүмкіндіктен 2 есе өсті деген сөз. Және бұл жерде де қойылып отырған талаптары да оншалықты қатты қиын емес. Қатысушы кісілер осал топ болу керек. Осал топ дегеніміз көп балалы аналар, мүгедек бала асыраушы отбасылар, мүгедек азаматтар мен азаматшалар, әлеуметтік жаңа көмек алатын, әлеуметтік айлық көмек алатын АСП алушылар дейміз ғой. Осы кісілермен жаңа қандас азаматтар қатысуына болады. Осы критерийге, категорияға жата тұра бұл кісілер міндетті түрде немесе жұмыссыз болу керек, немесе 3 жылға толмаған жеке кәсіпкер болу керек. Ал жаңа 5 миллиондық ше? 5 миллиондық грантқа кез келген азаматтар қатыса береді. Бұл жерде ондай категорияға бөлу деген жоқ. Жұмыс істесе де, жұмыс істемесе де, кәсіпкер болса да, кәсіпкер болмаса да қатысады. Бірақ қойылатын басты талап, грантқа қатысатын болсаңыз, сіз бүгін жеке кәсіпкерлігіңізді ашу керексіз. Жеке кәсіпкерлігіңізді аша отыра өзіңіздің идеяңызды инновациялау арқылы, 20% үлесіңізді қосу арқылы осы 5 миллиондық грантқа қатысуыңызға мүмкіндігіңіз бар. Керемет, тамаша. Енді көбіне қандай кәсіп түрлері көбірек тіркеліп жатты? Біреу жаңа тігін, біреу жаңа ас дайындау дейміз ғой. Сіздің тәжірибеңізде бұндай мамандар көп шығар? Өте көп. Иә, маған көп кездесіп жатады. Мына консультацияға келген кезде сауда орнын ашқым келеді, дүкен ашқым келеді деп. Өкінішке орай гранттар саудаға, сауда-саттыққа берілмейді. Грант тек қана өнім өндіруге немесе белгілі бір қызмет саласын көрсетуге беріледі. Оның үстінде де бұл жерге сәл өзіңіздің жаңашылдығыңызды енгізсеңіз, инновация деп жатады. Инновацияның өзін де түсінбей жатады. Инновация деген не деп қорқып жатады. Инновация деген ол жаңашылдық деген мағынаны білдіреді. Мысалы үшін сіз бір көрпе жастық дегесіз. Ол көрпе жастыққа өзіңіздің бір жаңашылдығыңызды енгізу арқылы инновация ұсынсаңыз болады. Немесе сіздің өңіріңізде, сіздің қалаңызда бір белгілі қызметтің түрі жоқ десе де болады. Сол қызметіңізге өзіңіздің фишкаларыңызды, өзіңіздің жаңадан бір оқып алған, өзіңіздің бір ұсынамын деген сияқты техникаларыңызды қоссаңыз, бұл да бір жаңашылдық болып есептеледі. Тіпті кейбір ауылдарда жай қарапайым ксерок копия қызметін көрсететін немесе фотосалондар жоқ, иә, ауыл аймақтарда, осы шет жақтарда. Сол ауыл аймаққа өзіңіздің фотосалоныңызды ашам, немесе осындай бір белгілі бір қызмет саласын көрсетемін деп ашсаңыз, ол да инновация болып есептеледі. Себебі ол өңірде ол қызмет түрі жоқ. Көрдіңіздер ма, құрметті көрермен, қалауын тапса қар жанады дейді, ерінбеген елекпен де су ішеді дейді. Бастысы ерінбеңіздер, мүмкін емес деген қарама қарсы қағидаларды санаңыздан сызып тастаңыз да, жаңа ұмтылысқа үлесіңізді қосыңыз, табысты болыңыз дегіміз келеді. Шынар ханым, енді тағы да бір сұрағым келгені, 7-8% несие деп жатсыз, оны кімдер ала алады? Негізі қарапайым адам ретінде несие рәсімдесе 20%-дан 27%-ға дейінгі өте көп. Мысалы бір үй немесе бір іс бастау үшін соны еселеп қайтарасың ғой, мына жерде жеңілдетілген несие ол кімдерге тиесілі, соған тоқталсаңыз. 7-8% несие дегеніміз бұл өзінің кредитін жартылай субсидиялау деген сөз. Бұл 7-8% субсидия. Бұл субсидияны кімдер сұрай алады? Кез келген ТО, ИП болсын, немесе ауыл шаруашылығымен айналысатын КХ-лар болса, бір жылдан аса жұмыс істеп тұру керек. Бір жылдан аса жұмыс істеп, өзінің жаңағы қызметкерлері болса, жалақы беріп отырған,
ай сайын көрсетіп отырған айналымы болса, оборот дейміз, де, қазір. Осы обороттары болса, кез келген кәсіпкер екінші деңгейлік банк арқылы осы 7-8% субсидияны рәсімдей алады. Ол қандай мақсатқа жұмсалады дегенде, оған бизнес-пландар керек па, керек емес па? Бұл жерде ең бастысы жылдық оборот айналымында көрсетеміз. Және кәсіптің жалпы ТО немесе ИП-ның құжатын көрсету арқылы. Мысалы үшін устав дейді, ТО болса, жеке кәсіпкер болса, жаңағы жеке кәсіпкерліктің талонын көрсету арқылы. Ең бастысы кредиттік историясы жақсы болу керек. Қарыздары болмау керек, мемлекет алдында ешқандай қарызы болмау керек. Немесе жаңағы қарызы болған күннің өзінде уақытылы төленіп тұрса, және қатты жаңағы несе бойынша ауыртпашылық түсіретінде қатты басым үлкен соммада болмаса, шамасы төлеуге шамасы жету керек. Осында кәсіпкерлерге 20 миллионға дейін залогсыз, ешқандай кепілдіксіз субсидия алуына болады. Ал керек болса, қараңыздар, қанша мүмкіндік бар. Қолымызда, әлеуметтік желімізде, ұялы телефонымызда бәрі бар, бірақ та біз көбіне Инстаграм парақтаумен уақыт өткізіп аламыз. Өзіңізге пайдалы да тарауларға көңіл бөліп қойыңыздар дегіміз келеді. Енді сіздің қызметіңізге тоқталсақ, мысалы, кәсіппен бұрын айналысып көрмеген адамдар сізге хабарласқанда қандай қызмет түрін ұсына аласыз? Осы 5 миллионға мысалы мен өтініш беріп көргім келеді, бірақ менің ешқандай тәжірибем жоқ. Соған қалай көмектескен болар едіңіз? Біздің компания енді кез келген кәсіпкерге өзінің қол ұшын созуға, қолын созып көмектесуге әрдайым дайын біз. Біз жеке кәсіпкерлікті ашудан бастап, барлық құжаттарды жасақтасуға, бизнес план жазуға, және осы конкурстарға реестр толтырып, конкурстарға өткізу, тіпті комиссияның алдында қалай қорғау керек, қандай фишкалар бар, қандай бонустарын айту керек, сұраққа қалай жауап беру керек, тіпті қалай киіну керек, өзін метахабарлама арқылы түсіндірген кезде өзін өзі қалай жаңағы жеткізіп, жестер арқылы осы метахабарлама дейміз ғой, осы арқылы комиссияға қалай дәлелдеу керек. Деген сияқты осындай дайындықтар. Иә, себебі комиссияның арасында бизнестің түбіндескен қаншама бизнесмендер, мықты-мықты бизнесмендер отыр. Арасында міндетті түрде психологтар да отырады. Себебі психологтарында бұл жерде үлесі бар, мемлекетімізге көрсетіп отырған. Шынымен де жоғарғы деңгейде өзінің кәсіпкерлігін дәлелдеуіне, шынымен де өзінің болашақта осы кәсібін жүргізіп алып кетуге дайындығы қаншалықты екенін түсінетін психолог мамандар отырады. Сондықтан дұрыс ниетпен, үлкен дайындықпен барған грант үміткері міндетті түрде грантын ұтып шығады. Тамаша. Енді әр өңірде әр түрлі уақытта басталып жатыр екен. Сіздегі бар ақпаратпен бөліссеңіз, қазір қай қаланың тұрғындары үміткер бола алады? Қазір міне 1 маусымнан 11 маусымға дейін Алматы қаласына 5 миллиондық грантқа өтінім беру жарияланды. Павлодар қаласы облыстары бойынша 1 маусым мен 5 маусым аралығында 5 күн уақыт берілген. Одан ары қарай осы маусым айының орталарына қарай Маңғыстау облыстары, Түркістан қалалары, Шымкент қалалары, міне осы қалаларға да ары қарай конкурс жарияланатын болады. Сол себепті егер грантқа қатысатын грант үміткерлер болса, қазірден бастап дайындалып, бизнес пландарыңызды жазып, құжаттарыңызды жинақтап, бастау бизнес сертификатын алып, жұдырықтай түйіліп, дайындалып отыруға шақырамыз сіздерді. Керемет. Осындай сіздерден кейін, осындай жанды жігерлендіретін, кәсібімізге қамшы болатын сіздерден кейін алып қосарымыз да жоқ. Бағдарламамызды қорытындыласақ, біздің көрерменге айтар жылы лебізіңіз болса. Барлықтарыңызға айтатын, егер де кәсіп ашып, үлкен бір жақсы табысқа жеткілеріңіз келсе, мемлекетіміз үлкен мүмкіндіктер беріп жатыр. Жас кәсіпкерлерге арналған жеңіл несиеге биыл 26 миллиард теңге бөлінген екен. Ол 26 миллиард теңгенің өзін қазір тек қана 20% ғана пайдаланып үлгерген екен. Қалғаны әлі игерусіз жатыр. Қайтарымсыз гранттың өзіне 29 миллиард теңге дейін бөлінген. Ал мына ауыл шаруашылық, ауыл өнеркәсіп бойынша жаңағы қайтарымсыз көмектер мен субсидиялардың өзіне бір жылдың өзіне 1 триллион теңге бөлінген. Бұл дегеніміз қазынамыз үлкен көмек беріп жатыр, үлкен жаңағы қаржы бөліп жатыр. Сондықтан қазір осы беріп жатқан мүмкіндікті пайдаланып, өзіңіздің жаңағы мүмкіндігіңізді жіберіп алмауға тырысыңыздар. Себебі көп халық білмейді әлі күнге дейін. Білмегендіктен дұрыс жаңағы
хабардар болмағаннан кейінде бұл қаржының бәрі игерусіз жатыр. Сондықтан осы мүмкіндіктеріңізді жіберіп алмаңыздар, пайдаланыңыздар, кәсіп ашыңыздар, үлкен табысқа жетіңіздер, әрбір қазақ бай болуға, қуатты болуға, барлық болуға лайықты. Сондықтан осы грантқа қатысуға, субсидияға өтініш беруге шақырамын. Бәріңізді. Әрбір жаңа әке көкесіз, таныссыз алу мүмкін емес деген жалған ақпараттар жүріп жатады. Оның бәрі енді сене бермеңіздер, себебі бес саусақ бірдей емес, әр қала бірдей емес, мүмкін ондай бар да шығар. Бірақ мен өзім жеке практикамды ондайды кездестірмеген, ондайды көрмеген. Менің қаншама шәкірттерім, менің сүйемелдеуіме келіп жатқан қаншама кәсіпкерлер бар. Өз күштерімен қатысу арқылы, жаңағы дұрыс құжаттарын дұрыс жинау арқылы, дұрыс жасақтау арқылы грантқа қатысып, жақсылап дайындалып, гранттарын ұтып жатқан кәсіпкерлер бар. Я құрметті көрермен, осындай керемет пайдалы ақпаратпен біз бүгінгі бағдарламамыз қорытындылайық. Егер бағдарламаны басынан бастап тамашалай алмаған болсаңыздар, Шынар Атымтайдың жеке парақшасына жазыңыздар, сұрақтарыңызға толыққанды жауап алыңыздар. Армандап қол қусырып отыра беретін сәттен көрі, сөзден іске көшетін шақ келді. Кәсіптеріңізді бастап, мол табысқа жетіңіздер. Амандықпен жүздескенше.